Саламатсыздар ма? Еңбек қорғау пәні 6-шы тақырып. Ауа ортасының жағымсыз метеорологиялық жағдайларынан қорғану. Бұл 2-ші сабақ осы тақырып бойынша. Және қарастыратынымыз осы сабақтың ішінде де 2 сұрақ қарастырамыз. Оның 1-ші сұрағы ауаны жылыту және кондициондандыру. 2-ші сұрағымыз өнеркәсіптік желдету. Оларды есептеу принципі. Ауаның ластануы. Көптеген өндірістер, желдеткіші, тиімсіз ескі ғимараттарда орналасқан. Қалыпты желдетудің болмауы үй жайларындағы ауаның тоқырауына өндіріс істерінің және тыныс алу үшін зиянды заттарды шоғырлануына әкеледі. Нәтижесінде тез шаршау, бас ауруы, вирустық және суық тию ауруларына бейімділік, ал бұл еңбек өнімділігінің төмендеуі. Бір қатар өндірістерде ластанған немесе иісі бар ауа жұмыс аймақтарынан шығарылады. Ол үшін электр энергиясының үлкен мөлшерін тұтынатын қуаты сору жүйелі жасалады. Бұл жағдайда иістерімен ластаушы заттар жойылмайды, тек атмосфераға шығарылады және шашыратылады. Жұмыс орындағы қалыпты гигиеналық талаптарға сай ауа құрамын ұстап тұру үшін ондағы улы газдарды, буларды, шаңдады, жою үшін желдеткіштер қолданылады. Желдету – бұл бөлмедегі реттелетін ауа алмасу. Бөлмедегі ауаның алмасуына байланысты желдету табиғи және механикалық деп бөлінеді. Олардың бірігуі тағы басқаша аралас типті айтылады, аралас желдету. Табиғи желдету, аэрация және желдету болып бөлінеді. Механикалық желдету ауа ағындарының қозғалыс бағытына байланысты сору, айдау және сору шығару болуы мүмкін. Егер желдету бүкіл бөлмеде болса, онда ол жалпы алмасу деп аталады. Желдету бір зонаға бағытталса, шоғырланған желдету жергілікті немесе локализацияланған деп аталады. Әрекет ету уақыты бойынша желдету тұрақты жұмыс істейтін және авариялық болып бөлінеді. Табиғи желдеткіш көмегімен ауа бөлмеге еніп, одан температураның өзгеруінен және желдің әсерінен ауа алмасады. Аэрация – бұл жалпы алмасу рөлін атқаратын ұйымдастырылған табиғи желдету. Оның артықшылығы – үй жайлардың үлкен көлемін желдету мүмкіндігімен үлескен қарапайымдылық пен үнемділік. Ал кемшіліктері – кіретін ауаны жылыту, ылғалдандыру және шаңнан тазарту мүмкін еместігі. Жылдың суық мезгілінде және жергілікті желдету үшін пайдалану кезінде шектелуі мүмкіндіктер. Механикалық желдету ауаны таза жерлерден алатын және оны кез келген жұмыс орнына немесе жабдыққа бағыттайтын желдеткіштермен қамтамасыз етіледі. Механикалық желдету кезінде ауаны тұтынар алдында өңдеуге болады. Жылыту, ылғалдандыру, немесе кептіру, шаңнан тазарту және тағы басқа. Сондай атмосфера шығарар алдында тазарту. Ағынды желдету тек таза ауаны қамтамасыз етеді. Сору желдеткіші бөлмеден ауаны шығаруға арналған. Ағынды сору сыртқы тарату желдеткіші бұл ауаның жоғары және аса сенімді алмасуы талап етілетін
үй жағдайларда қолданылады. Желдету есептеу. Желдетуді есептеу осы бөлме үшін ауа алмасуды анықтаудан басталады. Сонымен қатар, климаттық аймақ, жыл мезгілі, зиянды будың, шаңның болуы, шамадан тыс жылу мен ылғалдың, улы заттардың пайда болуы ескеріледі. Қосымша зияндар болмаған жағдайда, ауа алмасу нормасын бір адамға 20 метр куб сағатына қабылдайды. Ауаның жалпы шығыны осы бөлмедегі жұмысшылар санының осы нормаға көбейтіндісі ретінде анықталады. Келесі екінші сабағымыз бұл жылыту болды. Жылыту бұл жылы шығының өтуі және температураның белгіленген деңгейін ұстап тұру үшін үй жайларды жасанды жылыту. Жылыту жүйесі орталық және жергілікті болып бөлінеді. Орталық жылыту жүйелерінде энергия жылытатын үй жайлардан тыс жерде өндіріледі. Содан кейін тұтынушылар арасында құбыр жүйесі бойынша бөлінеді. Салқындатқыштың түріне байланысты орталық жылыту су, ауа, бу болып табылады. Жергілікті жылытудың кең таралған түрі пеш, газ және электрде қолданылады. Жылытылатын үй жағдайларда жылыту құралдары орнатылады. Құрылғының түрі жылу жүйесіне байланысты. Ауамен жылыту кезінде бұл жылытқыштар, су жүйелерінде радиаторлар, конвекторлар, тегіс және қабырғалары құбылар. Ауаның баптау, кондиционерлеу деген сөз немесе. Қазіргі уақытта адамдар тұратын аймақта қолайлы жағдайларды сақтау үшін кондиционерлеу кеңінен қолданылады. Ауаны баптау жүйесі ауаны дайындауға, жылытуға және таратуға, сондай ақ оның параметрлерін автоматты түрде реттеуге қызмет ететін техникалық құралдардың жиынтығы деп аталады. Ауаның баптау жүйесіне шаңды тазарту, ауаны жылыту, салқындату және ылғалдандыру, оның параметрлерін автоматты түрде реттеу, бақылау және басқару кіреді. Өндірістік үй жайларды жинау. Ол тұрақты, ұтымды болуы керек. Дымқыл тазалау, санақ сорғышты қолдану, үй жайларды жинау, дезинфекциялау құралдарын қолдана отырып жүргізіледі. Осы ол сыпыруды, дымқыл шүберекпен сүртуді, немесе терезелерді, есіктермен жиһаздардың жуы қамтуы керек. Едендерді мастикамен немесе шаңның ауаға көтерілуіне жол бермейтін басқа шаң байланыстыратын қосылыстармен сүрткен жөн. Киімді ашық ауада жиі желдетіп тазарту қажет. Өндірістік үй жайларды жинау кезінде және жинаудан кейін үй жайды желдеткен жөн. Өткені ласталған ауа адам ағзасына теріс әсер етеді. Осы мен сабағымыздың аяғында бақылау сұрақтарға жауап беріңіздер. Осы мен сабағымды аяқтаймын. Сау болыңыздар.